Не успели за скидками осенью? Экономьте до Нового года! Ваша реклама со скидкой до 50% на телевидении, радио и в газете. Охота за скидками продолжается. Успейте попасть. 220-250-222-300. Ассаламу алейкум. Эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары. Сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Қарағанда ереуілдеген кеншілердің бір бөлігі жер бетіне шықты. Бұл туралы Қарағанды облысы әкімінің баспасөз қызметі хабарлайды. ArcelorMittal ТМД компаниясының бас директоры Парымжет Колон Қарағандыға келіп, облыстың әкімі Ерлан Қошановпен кездескен. Келіссөз 9 сағатқа созылды. Компания ұсынған талаптар талқыланған. Кейін облыс әкімі ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының атқарушы директоры Вадим Басинмен бірге кеншілерге барған. Таңға дейін шахтерлермен сөйлесті. Нәтижесінде ереуілдеп жатқан 4 шахтыдан 154 адам жердің үстіне шыққан. Қарағандылық ақпарат құралдарының хабарлауынша, кейбір кеншілердің денсаулығы нашарлап кеткен. Келіссөздер әлі жалғасып жатыр. ArcelorMittal Теміртау компаниясының бірнеше шахтасында 500-ге жуық тарта әлі адам сыртқа шықпай отыр. Кеншілердің шахтадан шығудан бас тартып басшылыққа талап қойып отырғанына 3 күн болды. Қарағандыға ереуілдеп жатқан кеншілерге қатысты жағдайға мониторинг жүргізу үшін үкіметтің бірде-бір өкілі барған жоқ. Бұл туралы мәжіліс депутаты Владислав Косырев мәлімдеді. Ол еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенованың мәселені реттеуге де өз кабинетінде отырып кіріскенін атап өтті. Шахтерлар мәселесіне биліктің неге араласпай отырғанын биліктен сұрау керек деген Косырев депутаттық сауал жолдайтынын жеткізді. Депутат ArcelorMittal Теміртау компаниясының өндіріс көрсеткіші бойынша 1990 жылға дейінгі деңгейге жетпегенін керісінше құлдырағанын мәлімдеді. Кеншілердің ереуілі жалғасып жатқан Қарағанды облысында жағдай тұрақты. Бұл туралы бүгін ішкі істер министрінің орынбасары Ерлан Тұрғынбаев мәлімдеді. Ол Шахтинск қаласына ешқандай әскер кіргізілмегенін, ешкім тұтқынға алынбағанын айтты. Бұған дейін әлеуметтік желілерде Шахтинске күтпеген жағдай кезінде әрекет ету үшін арнайы жасақ пен ұлттық гвардия қызметкерлері аттандырылғаны туралы мәлімет тарап кеткен. Осыған орай Тұрғынбаев қарағандылықтарды арандап қалмауға шақырды. Европа парламенті Қазақстанмен кеңейтілген серіктестік және ынтымақтастық туралы келісімді мақұлдады. Келісімді 511 депутат қолдап, 115 депутат қарсы дауыс берген. 28 депутат қалыс қалған. 150 парақтан тұратын келісімге Қазақстан мен Еуропа одағы 2015 жылы 21 желтоқсанда Астанада қол қойған. Бұл келісім 1999 жылдан бері қолданыста болған келісімді алмастырады. Қазақстан сыртқы істер министрлігінің мәліметінше, құжатта 29 салада, оның ішінде экономика мен сауда бойынша ынтымақтастық орнату қамтылған. Сақал қойып, шалбарының балағын қысқартқан жастарға исламның негізін дұрыстап түсіндіру керек. Бүгін жаңадан сайланған Қазақстанның бас мүфтіі Серікбай Оразбен кездесу кезінде президент Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Мемлекет басшысы сонымен қатар радикалды діни ағымның соңына түскендермен жеке дара түсіндіру жұмысын жүргізу қажет екенін атап өтті. Нұрсұлтан Назарбаев тәуелсіздік алғаннан кейін әр азаматтың діни наным сеніміне шектеу қойылмайтынын айта келе, Қазақстан мұсылмандарына Ханафи мазхабының тән екенін және осы ағым туралы көбірек түсіндірудің артық болмайтынын айта кетті. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік өңірлік университетінде бүгін жастар үйі ашылды. Бұл оқу орнының 3-ші жатақханасы. Әрі қаладағы өзге жатақханалардан ерекшелігі көп, заманауи тілмен айтқанда смартхоум 500 орынға есептелген. Ал студенттер бұл жатақханадан орын алу үшін оқуда озат, қоғамдық жұмыстарға белсенді араласатын көшбасшы болуы керек. Айман Болатқызы. Жастар үйінде студенттермен қатар магистранттарға да орын бар. Сондай-ақ академиялық ұтқырлық бағдарламасы аясында оқу орнына келетін шетелдік оқытушылар да орналастырылады. Аймақ басшысы Бердібек Сапарбаев бүгін жатақхананың алғашқы қоныстанушыларына бөлмелерінің кілттерін салтанатпен табыстады. Бірінші курс магистра Сембаева Айгерім шақырылады. Thank you.
сонда як студенттерге қабырға сағаты тарту етіліп, бұл жастар уақытын тиімді жұмсасын деген сөз. Неғұрам біз сіздерге жақсы жағдай жасасақ, біз ойлаймыз, сіздер осы қазіргі заманның талабына сай, басқа мемлекеттердегі өздеріңіздің құрбыларыңыздан, құрдастарыңыздан қалмай, білім тәрбие алып, ертең Қазақстанның дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосылуына үлкен еңбек жасайсыздар деп. Жастар үйі бір жыл ішінде тұрғызылды. Жоғары оқу орнының жеке қаржысына. Бұған дейін 250 миллион теңгеге технопарк салдырған университет басшылығы бұл жобаға 1 миллиард теңге жұмсаған. Өте маңызды үлкен той болып жатыр, қоныс той болып жатыр. Біз өте қуаныштымыз. Тегін ғаламтор желісі, смарт оқу залы және спорттық бөлмелермен толық қамтамасыз етілген бұл жатақханадағы студенттерге толыққанды білім алып, белсенділігін арттыруға және шеберлігін еселеуге, жетістіктерін көбейтуге мол мүмкіндік беретіне мен сенімдімін. Жастар үйінен бөлме алу үшін студенттерге де тер тігуге тура келеді. Заманауи тілмен айтқанда, смартхоумда тұру үшін оқуда озат, белсенді болу керек. Бұл жер 500 адам тұруға арналған, және де 9 этажды, 9 қабатты, 100 секция. Бұл жатақхана ерекшелігі қазіргі заманға сай салынған, әрбір секцияда бөлек жуынатын бөлме, дәрет бөлмелер бар, және де екі бөлменің А және Б блогында бір бөлмеде үш адам, бір бөлмеде екі адам, және әр этажда шағын читальның бөлмелері бар, сосын смарт атты кабинетіміз бар. Жастар үйі болашақта толығымен сандық жүйеде басқарылатын болады. Қазірдің өзінде смарт оқу залы бар. Жатақхананың әр тұрғынында сандық карта болады. Сандық карта жатақханада жайлы өмір сүру кепілі. Бұл ғимаратта оптика линиясы тартып, Wi-Fi зонасын істеп бар. Әр этажда оқу залдарында, коридорда Wi-Fi болады. Wi-Fi бізде әр студент немесе магистранттар, жас мамандар өздері логин парольдерімен кіріп жүр. Яғни әр этажда үздіксіз интернет болады. Яғни бірінші этаждан 9-шы этажға жүрген сайын Wi-Fi белгілі бір мегабайттар тегін болады, яғни 50 мегабайт бір күнге. Одан асырса уже карточка ішінде арнайы ақша болады, одан кейін қарай ысырып тұрады. Бөтен адамдар сырттан адамдар кіре алмайды. Яғни осы ғимаратта тұрғындары сыртта да Wi-Fi қай зонада ұстайды болады. Smart City жобасын ұсынушылар енді одан әрі Жұбанов, Гришин, Тургенев көшелерінде орналасқан оқу орны ғимараттар айналасында велосипед жолдарын салуды жоспарлап отыр. Студенттер қолындағы картасы арқылы осы жерлерде велосипедпен қозғала алады. Тағы бір жоба жастар үйін күн сәулесімен қуаттандыру. Бірақ тек көгілдір отын қолданудан арзанға түссе ғана. Осылайша Жұбанов университеті студенттерін жатақханамен қамту мәселесін 80%-ға шешті. Гришин көшесіндегі 500 орындық жатақханасы күрделі жөндеуден өтіп, пайдалануға берілді. Ген уақытта проблема түбегейлі жойылады деп уәде етті оқу орны басшылығы. Айман Болатқыз, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Ал Сымбат жеке мектебі жанынан бүгін өзге аудандардан келіп оқитын балалар үшін интернат пайдалануға берілді. 100 оқушы осында жатып оқитын болады. Олар 7-ші және 8-ші сынып оқушылары. Балалардың интернатта тегін жату үшін қаржы бюджеттен бөлінеді. Бұл мектепте де ылғи дарында балалар оқып жатыр. Енді аудандардың да балаларына жеке мектепте білім алу мүмкіндігі туды. Әлия болашақта журналист болсам деп армандайды. Қазір қазақ тілі мен әдебиеті пәндерінен республикалық олимпиадаларда топ жарып жүр. Оқушы Сымбат мектебінде білім алу мені армандарыма жақындата түседі дейді. Бұл мектепте озық технологиялар арқылы әрбір оқушыға білім бере алады. Және ең негізгі пәні физика, математика және ағылшын тілі. Бұл менің алдағы өмірімде ең қажетті мамандықтарға кіруіме жақсы пайдасын тигізеді деген ойдамын. Өздеріңіз көріп тұрғанда бұл жерде барлық жағдайлар жасалған. Әрбір бөлмеде барлық қажетті заттармен жабдықталған, сәнді, заманауи бағытта жасалған. Уақыттың көпсін мектепте өткізуіме біріншіден, екіншіден жаңа достар табуға деп ойлаймын. Байғанин ауданының тумасы Ердәулетте енді интернатта жатып оқитын болды. Ол кездейсоқ мүмкіндікті қалт жібермеді. Мен басында бұл мектепке түсені ойлаған жоқым. Мен қалаға английский курсқа келдім негізінде. Сол кезде осы мектепке хабарландыру болды. Осы мектепке балдар жинап жатыр, тест тапсырып деп. Сол кезде мен де өзім бағым сынап көрейін деп келдім осы жаққа. Сосын түстім. Ата-анасы ұлдарын мақтан тұтады. Ердәулеттің анасы Гүлжанар ұлының білімін осындай мектептердің бірінде жалғастырғанын қалапты. Жалпы біздің баламызды әуелден 5-класстан бастап осындай бір
тереңдетілген мектепте оқытуды ойлап жүргенбіз. Ата-анасы ретінде 6 бітіргеннен кейін 7-ші класты оқырды ма, біз Назарбаев мектебіне алып келдік. Онда да жақсы тапсырды. Қазір резервный списокте тұр. Сол енді ата-ана болғасын баламызды осындай бір тереңдетілген мектепте оқыту арманымыз еді. Аяқ астынан ағылшын курсына келгенде осындай хабарландыруды естіп, біз тапсырттық, өзі келіп тапсырды, екі турынан да өтіп, бізді осындай қуанышқа бөледі. Сымбат жеке мектебінде қазір 400 оқушы қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде бірдей білім алып жатыр. Мұнда сабақ беретін ұстаздар шетелдерден де шақыртылып тұрады. Елдегі алдыңғы қатарлы мектептер санатында. Жатақхана қазіргі заманауи үлгіде салынған, әрбір бөлмеде 4 адамнан тұрады. Іштерінде жаңағы жуынатын бөлмелері, шкафтары, барлық жағдай жасалынған балалар үшін. Бұның ішінде балалардың демалыс орталықтары бар, асханалары бар. Сонымен қатар читальный залы бар. Оқу залдары бар. Интернатқа орналасып жатқан 100 бала байқаудан іріктелген. Байқауға облыс бойынша 760 бала қатысқан. Осы мектеп ашылған кезде Рабиға Мұхитқызына өзінше айтқан болатынбыз. Бұл мектепте тек қана Ақтөбенің балдары оқымасын, қаланың, ауданның балдары да оқысын деп. Үлкен себебі қанша дегенмен халқымыздың жартысы аудандарда, елді мекендерде тұрады. Бұл жерде де мықты, талантты, білімді балдар бар. Олар да осында келіп, қазіргі заманның талабына сай білім тәрбие алсын деген. Райбиға Мұхитқызына мың да рахмет. Сол біздің өтінішімізді қабыл алып, Қазақстанда бірінші рет деп айтуға болады. Мынау мемлекеттік, жекеменшіктік, әріптестік аясында 100 орындық мектеп-интернат ашылды. Енді бұл жерде біздің өңіріміздің түкпір-түкпірінен келіп жақсы оқитын 100 бала осы жерде білім алады. Оның енді 85-і біздің жергілікті бюджеттен қаржыландырады, 15-ін Рабиға Мұхитқызы өзінің қаржысынан қаржыландырады. Мектепте спорт алаңдары этноауылға дейін бар. Алдағы уақытта жылыжай да салынады. Айман Болатқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Бүгін Ақтөбеде бос жұмыс орындар жәрменкесі өтті. Оған қаладағы 45 мекеме қатысты. Дені білім беру ұйымдары мен емханалары тәуелсіздік күніне орайластырылған жәрменке Ғазиза Жұбанов атындағы облыстық филармония ғимаратында ұйымдастырылды. Әріптесім Жанар Датқызы баяндайды. Жұмыс іздеп жүргендердің қарасы көп. Биылғана диплом алған жастар, арнайы мамандығы жоқ әйелдер мен жасы 50-ге таяп қалған азаматтар да бар. Ұсыныс көп, алайда бірінде жалақы аз, ал бірінде талап жоғары. Мамандығы жоқ, жақында әскерден келдім. Былай жұмыс қарастырып іздеп отыр. Қиын ба жұмыста? Нормал. Қай жерде жұмыс істейміз? Қай жерде деген, мен өзім пожарныйда өрт сөндіруші болып істегім келеді. Соған енді жұмыс қарап. Өзім елде жұмыс тауып, қиындау шамалы елден аса алмай тұр адамдарды. Не дейді жұмыс берушілер? 50-ге толсаң, 50-ден кейін уже сен жұмыс істейтін адам емессің. Айлығына қарайсың? Айлығына да қарайсың шамалы. Қанша болу керек? Негізінде орташа болса болады ғой, мына заманға сай. Кей жерде береді. Жасын сұрайды, нешеде, 50-де десең, болмайды. Сен өзің үлкенсің. Неге болмайды деп сұрайсыз ба? Жасын келді. Шапшан істей алмайсың өтендер сияқты. Балаңызға іздеп жүрсіз? Иә. Абай атындағы университетті бітіріп келді, соған. Қандай мамандықпен? Қазақ тілі әдебиеті. Енді жұмыс табуға қиын ба оған? Жоқ, қазір практикада жүр. Сол постоянно қазақ тілі әдебиетін қарап жүрдім ғой, жұмыс болса. Сосын өзі хабарласады ғой. Жалпы не ойлайсыз, жастарға жұмыс табу қиын ба? Қиындау болып тұр. Неге? Енді жаздай таба алмады қазақ тілі әдебиетін. Енді міне шығып жатыр білмеймін. Ұстаздар қауымы, дәрігерлер, құрылысшылар мен күзетшілерге сұраныс жоғары. Бір ғана білім саласының өзі бүгінгі жәрменкеде 50 бос жұмыс орнын ұсынып отыр. Мектептерге орыс тілі, ағылшын тілі пәндері мен бастауыш сынып мұғалімдері қажет болса, балабақшаларға тәрбиешілер, күтуші, аспаз керек. Жұмыс беруші педагогтардың жалақысы еңбек өтілі мен санатына байланысты тағайындалатынын алға тартады. Біздің 51-ші гимназияға ағылшын тілі пәнінің мұғалімі, бастауыш пәнінің мұғалімі және орыс тілі пәнінің мұғалімі керек. Әрине, мұғалімдерді стажы болса,
категориясы болса, біліктілік санаты, және өз ісінің маманы болса, мүмкіндік болса, қабылдаймыз. Жылына бірнеше рет дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын жәрменке жастарға бүгінде қай сала мамандарына сұраныс көп немесе тапшы екенін анықтауға көмектеседі. Жыл бойы өткізілген жәрменкелерінің ең қорытынды 12-ші жәрменкесі өткізіліп жатыр. Бұл тәуелсіздік күніне орай өткізілді. Барлық осы жыл бойы жәрменкелерге атсалысып қатысқан мекемелерге өзіміздің рахметімізді айтамыз. Биыл енді ерекшелігі біздің қаламыздың оқу орындары, мектептер, балабақшалар атсалысты. Бүгінге де өзіңіз көріп отырсыз, мектептерден сұраныстар баршылық мұғалімдерге, қосалқы жұмысшыларға. Жұмыссыздар таңғы 10-нан бастап Ғазиза Жұбанов атындағы облыстық филармония ғимаратына жиналды. Бірі сәтін салып қалаған тауып жатса, енді бірі құр қолғайтты. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік бағдарламасы бойынша тігіншілерді оқыту аяқталды. Бүгін Азая оқу орталығында курсты бітіргендерге куәліктер тапсырылды. Салтанатты шараға жұмыс берушілерде қатысты. Әсел Төлеуова қысқа мерзімді тігін оқуын бітіргендердің бірі, бүгін қолына куәлігін алды. Қазір бала күтімімен үйінде отырған 30 жастағы келіншек алда тек тігіншілікпен айналыспақ. Курс туралы хабарландырудан естіп білген. Оқудан кейін осы Азая тігін цехына жұмысқа қабылданды. Менің қолымнан келетінін білемін, өзім осыған икем келеді, соған ыңғайлы маған. Сосын бұрыннан да тігіп жүрмін, үйде айналсам осы шаруамен, өнермен, тігіншілікпен айналсам. Осында, осы Азай орталығында қалып, ары қарай да жұмыс істеуге, осы Азай орталығының жаңа ұжымына көмектесіп, ары қарай өзім жаңа білімді жалғастырғым келеді. Оқу орталығына жұмыссыз 60 қыз келіншек қабылданған, бүгін арнайы мамандық алып шықты. Кәсіби мамандардан үш айда тігіншіліктің қыр-сырын меңгерген. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік бағдарламасы аясында білім алды. Шәкіртақы да төленген. Алғашқы түлектердің 20-дан астамы қаладағы тігін ательелеріне жұмысқа орналасты. 13 адам өзіміздің мекемемізде қалатын болып отыр, және де қалған адамдарды осы тігін кооператив ашайын деп жатырмыз. Сондай ой бар, бізді Атамекен кәсіпкерлер палатасы қолдады. Олар жаңағы сол әйелдерге жұмысты бастау үшін, және де тігін тігін оборудованиені алу үшін, жұмысты бастау үшін ақша бөлейін деп отыр. Тігін кооперативін ашу Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының облыстық филиалымен бірге жаңа жылдан бастап жүзеге асырылатын болады. Онда тігіншілер бірыңғай мектеп формасын тігеді. Шаһарымызда қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімімен 4 мекеме келісім шартқа отырған. Жыл басынан бері 600-ден астам ақтөбелік қысқа мерзімді курстар оқып, тұрақты жұмысқа орналасқан. Әсел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмам. Барымыздың берекесін берсін.